Қазақстанда ешкі шаруашылығы құрып құлдырап барады. Ал біреулер осы салада кәсіп бастаса алысқа бармайды, оны өзіңіз де байқаған шығарсыз. Мысалы, соңғы жылдар еліміздегі ешкі саны өте азайған. Көп адам ешкіні пайда үшін емес, қоймен қоса жай қосымша өздері жейтін ет көзі үшін ұстайтын болған. Көп адам ешкіні тиімді табыс көзі ретінде көрмейді себебі. Жалпы ешкі шаруашылығы Қазақстанда неге тиімсіз болып барады? Қазір бәрін айтып беремін. Ешкінің еті мен сүтіне сұраныс ірі қара немесе қойға қарағанда өте төмен. Нарық аса шектеулі, өңдеуші зауыттар мен сату орындары тым аз, шығын мен пайда қатынастары да төмен. Мысалы, бірнеше бас ешкіге жұмсалған жем, шөп, еңбек шығындары ет мен сүтінен түскен табысқа сәйкес келмейді. Ешкі аз өнім береді, әсіресе етті бағытта. Климат пен жайылымға тәуелділігі тағы да бар. Қазақстанның кейбір аймақтары үшін ешкілер қолайлы емес, қысы ұзақ, шөп аз деген сияқты тағысындар. Ешкіге қолайлы климат қажет. Әйтпесе өнімділік төмендейді. Айтпақшы, ешкі ауруларға да сезімтал келеді. Вакцина немесе дәрі-дәрмекке қосымша шығын шығарасыз. Субсидия мен мемлекеттік қолдау тағы да шектеулі. Ірі қара қой және асыл тұқымды малға қарағанда ешкіге арналған субсидия аз немесе мүлде жоқ деуге болады. Айтпақшы, осының бәрі аздай, қазір көп адам ешкінің етінде иіс бар деп жемейтін болған. Достар, айналаларында ешкі ұстайтын таныстарыңыз бар ма? Қарап көріңіздерші. Мына видеоны қой ұстайтын таныстарыңызға бөлісіңіздер. Сіздер осы мәселенің төңірегінде не ойлайсыздар? Комментарий жазып кетіңіздер. Сөйлеген Қара Торғай, Дала Кемп, берекелі мал шаруашылығының бастауы.